Бір ауыз ізгі ниет тілегіңізді тыңдайық, бір шапалақ ұрып қояйық. Рахмет. Әуелі Құдай, Құдай, құдалық болсын. Екінші әкесінің арқасында мына жайлығанда. Әшім арқасында дерсі бар, бұл әшім тауық деген ғой. Жайлығанда ағашылықта жақсылықта осындай тойға жайлы келген қонақтарымыз, ағайын туысқан, жерлестеріміз бәріне елдеріне рахмет. Сенім сияқты болса үндемей тұғын да. Әпшем, бәпшем деп айтпайды негізі. Енді бұл апа өздеріңіз білесіздер ғой, ибалы анадан иманды перзент туады деген. Баланың иманды болуы, имансыз болуы ананың құрсағында белгілі болады екен. Шаңырақтың адал әйел берекесі кең болып керіледі керегесі. Ибалы аналардан туылады айбынды арыстан шер елегес дейді. Осындай бізге иманды перзенті дүниеге әкеліп бізге сыйлаған бүгінгі Рахия құдағиға арнайы ду қол шабу. Ал құдағи, бір мен Сәл дауыс шығарса. Шақырып жатыр. Смело сөйле сен. Қабадан нағашын көтереді. Әрқайсының барлықтарының бірге осындай той болған.